Ақкөл орталық аудандық ауруханасында жоғары білікті 47 дәрігер жұмыс істейді. Медициналық нысандағы 168 орта медицина қызметкерінің 50-і біліктілік санатына ие. Тәуелсіздік жылдары тәулік бойы жұмыс істейтін 10 және 6 күндізгі орындық травматологиялық бөлімше ашылды. Бұл бөлімше жол картасы бағдарламасы аясында ашылды. Бөлінген қаражатқа керекті жабдықтар, операциялық үстел, электронды оптикалық түрлендіргіш, көлеңкесі, шамдар, жылжымалар, рентген аппарат сатып алынды. Сондай-ақ бөлімше Шортанды ауданының тұрғындарында қабылдайды. Бөлімшеде сүйекке жабдық блоктаушы интрамедуляциялық остеосинтез операциялар жүргізіледі. Аудандық аурухана ересектер мен балаларға медициналық көмек көрсетеді. Медициналық қызметті жүзеге асыру үшін аурухана түрлі жабдықтармен қамтамасыз етілген. Медицина бұл күндері алға жылжыды. Біздің қызметкерлер Батпеновтың басшылығымен нейтраутологияда оқыды. Біз өз біліктілігімізді мемлекет есебінен үнемі арттырып отырамыз. Жаңа технологияларды үйрену мүмкіндігі бар. Ауданда халық денсаулығының индексін көтеру, өлім-жітім деңгейін төмендету мақсатында барлық жағдайлар жасалып жатыр. Мадина Қадырбек, Диана Резникова, Ануар Нығметжан, Көкші ақпарат.